Дәл қазір әріптесім Лаура Биғали дайындаған «Жұлдыздар жарқырайды» жобасын көріңіздер. Қайрат Нұртастың жаңа жыл қарсаңында бір тойда ән салатын қаламақсы қаншаға өсті? Қаламақсы 8 мың. 3 миллион теңге. Ал қалтасы қампайған әншіні оңдырмай алдап соғатын алаяқтардың көбейгені рас па? Иә. Yeah. Чип-чиппен аты шыққан Асхат Тарғын жеке кешінде той әншісі еместігін дәлелдей алды ма? Халық ырза болғасын, мен де көңілім көтерілді. Хит әнші Қайрат бұрынғыдай күніне 7-8 тойға бара алмайтын болып қалыпты. Жасымыз қазір 30-қа келді. Жо-жоқ, әншінің жасында тұрған ештеңке жоқ. Басты себеп әншінің қалжырап, шаршауында екен. Сондықтан тойларының санын соңғы уақытта 2 есеге қысқартқан. Қазір олай алмаймыз. Негізінен өйткені шаршап қалады, күнделікті қаншама не адам енді бет қайтып қалады ғой. Сондықтан да қазір енді ар кетсе 3-4 той алуымыз мүмкін. Бұрынғыдай 5-6 той, 7 той. Бұрынғы кезде не ол? Бұл кезде 5 концерт алатынбыз. 4 тойыңыз 12 миллион теңге. Яғни Қайрат Нұртас Қазақстанның министрлерінің бір жылда алатын ресми жалақысын бірақ күнде табады. Бір қызығы, өзге әншілерге қарағанда Қайраттың қаламақсы жиі өсіп отырады. Өткен жылы 7 мың доллар болса, ал бұйыл оның талап ететін қаламақсы мүлден басқа. Қаламақсы 8 мың, екі адамға жол, бір бизнес, бір эконом, және жаңаға қонағы. Елімізде ең бай әншілердің бірі болғандықтан Қайраттан алаяқтық жолмен ақша бопсалайтын адамдар қатар көбейген сыңайлы. Оны әншінің анасы, әрі продюсері де растайды. Оның бәрін қыздар тексереді отырып, біз өте көп алдай деткені бізге қаншама жерден хабарласқан, меш саламыз деп те хабарласты, біз енді меш болса халықтың ол жерде қаншама дұғасы берек деген кезде, документтер келген кезде схема басқа, здание басқа деген сияқты бәрі өтірік болады, және де кейде қыздар звондайды, жаңағы мына бір бала срочно кетіп бара жатыр, өліп қалады екен, осындай сағат 24 сағаттың ішінде дереу ақша бере қалыңдар деп, енді құрысын өліп қалмасын салайық деп тексеріп келген кезде өтірік болып шығады. Алайда тойда сұранысқа ие әншінің бар ойы мүлден басқада. Кішкентай бүлдіршіндерге сахнада өзін ұстауды үйреткісі келеді. Харизма дейді ол. Сонда сабақ үйреткім келеді. Бірақ оны, Құдай қаласа, оған өзімде қалай үйрету керек оқуым келеді. Сондықтан көрешілеріміз, енді мен келіп, мен балаларға сабақ берсем, ол бір керемет қой. Құдай қаласа, ондай да ой бар. Дәл қазір белгілі әнші Қайрат Нұртастың вокалдан сабақ беретін студиясына келе жатырмын. Мақсатым жеке өзінен сабақ алу. Дәрс алуға келдік. Бір екі әніңді орындап берейін. Қайырмасын, сен маған үйретсең, иә? Қандай, қалай айту керек, жүрекпен айту керек пе жалпы? Алматының түндері ай. Алматының түндері айымыз. Алматының түндерінің айы бол. Алатаудың салғын самалында. Енді әнді сөзі жеткізе білу керек. Саған. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің. Ой, біз жайып тұрсың, ә? Ең арасын. Сағынғанда бір келерсің, сарғайғанда бір келерсің. Алатаудың бауырына деп. Түсіндіресің. Мысалы, мен жүрекпен айтқым келеді, бірақ айта алмаймын. Қалай істеу керек ол? Құлай бермеген ғой. Әнші Асхат Тарғын жеке кешінде сахна шымылдығын қазақпын әнімен ашты. Концерт бастан аяқ фонограммасыз өтті. Залда жиналған көрерменнің қолдауы сахнада қобалжып тұрған әншінің қорқынышын сейілтті. Өзін той әншісі деп сынағандарға Асхат Тарғыны дәл бүгін жеке кешін ұйымдастырып жатыр. Өзі айтқанда жеке кешінде ол той әндерін орындамайды. Оның орнына патриоттық және ата-анасына арналған әндерді орындады. Асхат әріптестері сынды жыл сайын кеш бере алмайды. Себебі залды жалдап концерт ұйымдастыру қомақты қаржын талап етеді дейді. Жыл сайын деген артықтау олар енді, бірақ 3-4 жылда беріп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Асхат кешінде 14 жасар қызы Айыммен де бірнеше ән орындады. Қызы әкесі сияқты танымал әнші болғысы келеді екен. Атақты әнші болғым келеді. Шығармашылық кеш беремін деп бақандай 5 келі салмақ тастаған әнші біраз уақытқа дейін демалыс алатынын жеткізді.